Сәлем достар! Адамдардың көбі бір жұмысты бастаса қателіксіз аяқтамайды. Қателеспейтін адам жоқ. Біз бүгін сіздерге жұмысшылардың сұмдық қателіктерін көрсететін боламыз. Видеомызды бастамас бұрын дәл қазір лайк басып, арнамызға тіркеліп, қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңыз. Ал біз видеомызды бастаймыз. Жұмысшылар кемені суға кранның көмегімен түсіргісі келді. Бірақ кран кемені көтере алмай, кеме де, кранның өзі де, тіпті кеменің қасындағы қайық та қирады. Мына жұмысшы қауіпсіздік ережесін сақтамағандықтан осындай жағдайға тап болды. Ал мына жұмысшы жарықты жөндеймін деп өзінің ауырлығының кесірінен құлап түсті. Бірақ адам ешқандай жарақат алған жоқ. Жұмысшылар бұл қайыққа жүкті тым көп салғандықтан қайық екіге бөлініп жүктермен бірге батып кетті. Ал ішіндегі адамдар сыртқа шығып үлгерді. Мына тамақ жеткізуші адам өз тапсырысын тез жеткіземін деп құлап түсті. Бірақ жалғыз қиналмас үшін қасындағы досын да құлатты. Ал мынау жүктерді дұрыс қоймағандықтан жүктің барлығын қиратты. Енді бұл жолы жүк емес мынандай үлкен құрылысты қиратты. Бәрімізде мектепте әріптермен сөз жасауды үйретті, бірақ қателеспейтін адам жоқ. Ал мына жерде жұмысшы 4 әріпті сөзді қатемен жазды. Ал мына жұмысшы баспалдаққа бояуды іліп қойған. Бірақ баспалдақ құлап, бояу төгіліп, көлікке шашырады. Ал енді бұл адамға сәттілік тілейміз. Мына адам парашюттан секіре алмай, біраз қиналып тұрды. Негізінде жанармайды ішіне құю қажет еді. Бірақ мына адам жанармайдың жартысын сыртқа құйды. Достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Егер де сіздерге осы видео ұнаса, дәл қазір лайк басып, арнамызға тіркеліп, қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңыздар. Сол кезде біздің осындай қызықты видеоларымызды ешқашанда жіберіп алмайсыздар. Ендеше сіздермен бірге болған мен Райымқұл Абдулнұрхамит. Қызықты мәліметтер арнасы, сау болыңыздар.